Көкшетауда көкөніс әлі күнге дейін арзандамай тұр. Мәселен, сәбіздің бағасы көтерілген биігінен түсер емес. Ал картоп айдың басындағы бағаға қарағанда сәл ғана төмендеген. Бұған не себеп? Бағаны тұрақтандыру үшін жергілікті жауаптылар қандай шаралар атқаруда? Тілшіміз Дамир Берікұлы жауап іздеді. Біз қазір Көкшетаудың орталық базарындамыз. Жеміс-жидектер мен көкөністер бөліміндеміз. Осы маусымның хитіне айналған тауарлардың бағасын сұрап берсек. Тәте, сәлеметсіз ба? Картоп қаншадан болады қазір? Картоп 350 теңге. Бұрын қанша болды? Бұрын 150, 120, 100 теңге болған. Маусым айының басында 450-500 теңгеден сатылған картоп қазір сәл төмендепті. Алайда сәбіздің бағасы шарықтап тұр. Кезінде 60 теңге болған ол қазір 600 теңгеден сатылып жатыр. Бұл қайта түскені дейді саудагерлер. Айтуларынша сәбіздің келесі 700 теңгеге дейін кеткен кездерде болыпты. Бұдан бөлек басқа да азық-түлік түрлері қымбаттаған. Мука, хлеб, рожки. Ұн, нан, макарон өнімдері қымбаттаған. Қанттың бағасы да көтеріліпті. Жармалардың да бұрынғыдай емес, бағасы аздап өскені байқалады. Жауапты басқармалар болса, аталған азық-түлік өнімдерінің нарықтағы бағасын біршама тұрақтандыру үшін барлық амалдарды жасап бағудамыз дейді. Ол үшін екі механизмді қолға алған. Бірі тұрақтандыру қоры болса, екіншісі тауар өндірушілерді төмендетілген несие беру арқылы ынталандыру. Осылайша қазір ұн, күріш, қант, сүт өнімдері, картоп, жұмыртқа және тауық етінің бағасын бақылауға алуға мүмкіндік туып отырғанын айтады. Ал біз олардан сәбіздің бағасы неге сонша шарықтап кеткенін сұрадық. Здесь цена зависит от поступления товара. Бұл жерде тауардың келу бағасына байланысты. Қазір келіп жатқан сәбіз ерте піскен өнім болғандықтан ол сондай қымбат бағада келіп жатыр. Ал келесі айда оңтүстіктен жаппай түсім болғанда бағада төмендейді. Одан кейін күзге қарай өзіміздің жергілікті сәбіз нарыққа шығады. Ол кезде тіпті арзандайды. Міне сол кезде біз оны сатып алып тұрақтандыру қорына қосамыз. Маманның сөзінше қазір тұрақтандыру қорында ұн, қант, күріш, өсімдік майы секілді бас айға 1000 тоннадан астам азық-түлік тауары бар. Олар қаладағы 4 бірдей әлеуметтік дүкенде сатылады. Жауаптылардың айтуынша мұндағы баға нарықтағыдан 15-20%-ке арзан. Алайда жергілікті тұрғындар бұл жерде де қымбатшылыққа жол беріліп отырғанын айтады. Весной было особенно фрукты очень дорого. Мәселен, көктемде мұндағы жемістер басқа жерлермен салыстырғанда өте қымбат болды. Кейбірі тіпті 200-300 теңгеге жоғары болды. Бұл әлеуметтік дүкен арзан болады деп хабарлағаны қайда? Дорого здесь. Мұнда қымбат. Мен сол үшін ана жақтағы дүңгіршекке бара жатырмын. Мысалы, картоп мұнда 270 теңге дейді, ал басқа дүкенде 240-тан да бар. Алайда мұндағылардың да өз уәжі бар. Айтуларынша, бағасы арзан әлеуметтік азық-түліктер өте тез сатылып кетеді. Яғни қалалықтардың бәріне бірдей жетпейді. Когда заканчивается картошка с фонда. Тұрақтандыру қорының картобы таусылған кезде мұндағы кәсіпкерлер халықтың сұранысын қамтамасыз ету үшін өздері басқа жақтан картоп алып келіп, нарық бағасымен сатады. Бірақ соның өзінде өзге дүкендермен салыстырғанда бізде 50-70 теңгеге төмен болады. Ал кәсіпкерлік басқармасы мұның барлығын нарық заңы деп түсіндірді. Айтуларынша, бұл мәселе жақында үкіметте де көтерілген. Түсінгеніміз, қазір мемлекет нарықтық процеске кедергі бола алмайды. Ал әлеуметтік азық-түлік тауарларына шекті баға аса күрделі жағдайда ғана қойылмақ. Мәселен, жақында Ақмола облысында өсімдік майына сондай шекті баға белгіленеді. Сондай-ақ тұрақтандыру қорын толықтырып, тауар өндірушілерді ынталандыруға қосымша 500 миллион теңгеден астам қаражат бөлінбек. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан, хабар 24.